Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда кірпіші қаланған қабырғаны қалай деңгеймен анықтап, жаңа сылағын сылаймыз, сосыны көрсетеміз. Ол үшін ең алдымен қабырғаны тегіс шығару үшін маяк дейді, яғни деңгейін қойып алуымыз керек. Міне сол деңгей қалай қойылады, әдіс тәсілдерін міне біздің шеберіміз Дарын бізге барлығын түсіндіріп көрсетеді. Ал енді деге, өзіңіз жұмыс неден басталады, соны айтып көрсетсеңіз. Бірінші, ең алдымен осы қабырғаны тегістеу үшін не қажет, қандай құрал саймандар қажет, және қандай құрылыс заттары керек, соны бір түсіндіріп алсаңыз алдымен. Бірінші, мынандай темір керек, маяк дейді. Маяк деп аталады, осы темірді алып, ротпонт деп, осы клей осын араластырып, соған маяк қоясыңдар. Бұл ротпонт деген негізгі қызметі осындай жұмыстарға арналған ба? Иә, осындай жұмыстарға маяк қоюға, одан кейін анандай ойылған жерлерді тегістеуге арналған. Қату процесі жылдам. Жылдам қату. Ыңғайлы қолдануға. Иә, 5-10 минутта қатады. Онда біздің мына шелекке араластырылған осы ротпонтымызды тез арада жағып үлгермесе қатып қалады деген сөз ғой. Иә, біраз уақыттан кейін қатып қалады. Енді көрсетіңіз. Мынаны қабырғамыз, иә? Қабырғамыз, қабырғамызға әрбір жерден арасы қанша сантиметрден? Әр қалай арасын 50 сантиметр қыса жақсы болады. Осыны аласыңыздар. Мынаны бүйтіп тегістеп бұрынғай қылып осылай қоямыз, иә? Осылай қоямыз, малтырып. Мына енді қабырғаның мына теміріміз бар ғой, жаңа маяқ деп аталған теміріміз бен қабырғамыздың арасын қанша сантиметр қалдырған дұрыс негізі заңдылық бойынша? 1-2 сантиметр, 2-3 сантиметр қалдыруға, стенаға байланысты. Қисық болса көбірек не қылады. Ал стена тегіс болса 1-2 сантиметр ғана болады. Ең алдымен бұны қабырғаның шетінен бастау керек, иә? Шетінен, бұрышынан бастау керек, екі бұрышынан. Содан кейін жіп тартып, одан кейін орталарына. Енді бұның тегістігін қалай шығарасыз? Бұрышпен шығарамыз, тегістік. Жақсы, деңгейіңізді өлшеп көрсетіңіз. Қалай өлшей деген? Асынан бастау керек, иә? Ал енді көрейік. Әдем көрсетсе. Мына қабырғаның қисығын білдірмеу үшін, осы маяқ қояды. Маяқ қою керек, иә? Мынадан сұрыбінде. Жақсы. Еді, бұл қанша уақыт тұру керек қату үшін? Түсіп қалмайтындай. Бір-екі сағат тұрса, бұл қатып қалады. Бір-екі сағаттан қатып қалады, одан кейін жұмысты жалғастыра береді. Жалғастыра болады. Ал енді басқаларын қалай қоямыз? Егер мынау ең шеті қазіргі қойғанымыз, иә? Бұны қойып алдық. Енді бір түгел мына қабырғаны қойып шығу үшін ары қарай қалай жалғастыруға? 5-10 минутта қатады, содан ары қарай жіп тартып, орталарына қоя беруге болады. Сонда бірінші екі шетіне жасалады ғой, иә? Екі шетіне екі бұрышқа маяқ құрып аласыңдар. Соған барып орталарын жіп тартып, сол жіпке тегістеп қойып шығады, иә? Ортасына, астына, ортасына, үстіне үшерге. Үшерге жіп тартасыңдар, ары қарай ортасын қоя бересіңдер. Маяқ қойып алдында стенаға рубин қойып алсаңдар. Бірінші мына маякты қоймай тұрған кезде бірінші қабырғаның деңгейін анықтап алу керек, иә? Қай жағы қисық, соны рубин қойып тексеріп алсаң, соған белгілі. Енді қазір мынаны қойып шықтық. Қабырғамыздың мына астыңғы бөлігі міне 1 сантиметр ғана ашық бос орын бар. Ал енді үстіне қарай 3, жоғары 4 сантиметрге дейін барады екен, иә? Егер дәл осы күйінше сылап жіберетін болсақ, онда біздің қабырғамыздың қисығы ол анық көрініп қалады. Ал енді осы маякты қойғаннан кейін ол тегістеледі, сыланады, одан кейін қабырға оқтай болып шығады, иә? Түзу болып шығады. Түзу болып шығады. Бұл енді 5-10 минут күту керек. Оған дейін жіпті қалай тартады? Мысалы, мынау кірпішіміз жаңағы
Сплиттерный блок деп аталады, бұл цемент бұған енді шеге кіре қоймайды. Шеге қоймайды. Сондықтан бұна өзің тесу әдісі бар ғой. Нагіл дуілмен те отырғызу керек. Одан кейін. Маяқты қойып алсаң екі бұрышқа. Сөген үйдің биіктігіне қарап 3-4 жерден жіп тартып алып, сөген қалған маяқты қоя береміз. Көрсетеміз, арасын қанша метрден қою керек. Жақсы, міне енді одан кейін ортасына осы темір маяғымызды қойып шығу керек, е? Арасын қанша метр дедіңіз? Бір метр, бір жарым метр қойу керек арасын. Бұны қалай қойымыз? Осылай өткіземіз бі? Бұны қой үшін правиламен өлчеу аласында. Бұны жіптің астына өткіз керек қой, е? Е, астынан өткізіп. Өстіп. Бір жарым метр қойу керек. Әңгіме айланы өтік, соң үшін қатық балды бұл. Тез қатады қой енді? Е, тез қатады, кішкенен су қосып қайтып араластырсаң болады. Қайтып араластырса езіледі? Езіледі. Онда енді бұның арасы 1,5 метрден қоямыз, е? Е, 1,5 метрден қоямыз. Жаңағы біздің астындағы ротпунтымыз жіптің астында тұру керек, е? Өзіңіз айтқандай, мына жіп мынаны иіп кетпеу керек. Иімеу керек, е. Мынау енді тіреліп тұрады, ақтаңыз мен басып көрейін. Итереміз, әлі де итере түсеміз, е? Жіп тер тимес қана болу керек, е? Бос тұру керек. Бос тұру керек. Сәйіл ғана жанып қана тиіп тұру керек, е? Бұған енді деңгейді қойудың ешқандай қажеттілігі жоқ қой? Жоқ, қажеттілігі жоқ, осы жіппен ақ. Деңгейді қою ең алғашқа шетін екі бұрышын қойған кезде деңгейді қойып, жақсылап шығарып алса, қалғаны осы жіппен қоя берсе, дәл түп түзу шығады, е? Түп түзу шығады, жіппен қоя берсе. Енді қалғандарында дәл осы тәсілмен қойып шығамыз ғой? Е, қалғандарында өстіп-өстіп қойып шығамыз. Жақсы, енді бұл маяқ қоюды түсініп алдық, аса бір қиын жұмыс емес екен. Ал енді қадірмен телекөрермендер, дарын шебердің көрсеткен әдіс тәсілдерін өздеріңіз қолданатын болсаңыздар, өз қолдарыңызбен деңгейін анықтап, маяғын қоюға болады екен. Ең алдымен тағы қайталап өтейік. Екі бұрышын бірінші деңгеймен маяғын шығарып алады екенбіз. Одан кейін екі жерден, үш жерден немесе төрт жерден үйдің биіктігіне қарай жіпті тартып аламыз 3-4 жерден. Одан кейін ортасына осы жіпті бойлай маяқтарды 1,5-2 метрден енді өзіңізге қалай ыңғайлы солай тартып шығасыз. Ал енді барлығын осы тартып болғаннан кейін, осы маяқ қатқаннан кейінгі атқарылатын жұмыс бұның бетіне кәдімгі қарасылағын сылау. Бүгінге осы, келесі бағдарламамызда қабырғаға цемент сылақты қалай дұрыс сылау керек екенін көрсетеміз. Бізбен бірге болыңыздар.